Алматыда қалалық орталық клиникалық аурухана қақпасының алдында науқас әйел қайтыс болды. 14-ші шілде күні оны ауруханаға полиция қызметкерлері жеткізген. Спирттік ішімдік ішкен әйел тұратын мекенжайын дәрігерлерге айта алмаған. Науқасқа алғашқы көмек көрсетіліп, арнайы мамандандырылған мекемеге жолдама беріліпті. Себебі тексеру кезінде дәрігерлер емделушінің сүт безінде рак ауруының бар екендігін анықтаған. Ал дүйсенбі күні әлгі әйелдің өлі денесі аурухана қақпасының жанынан табылды. Бас дәрігердің айтуынша, науқас ауруханаға жатқызатын күйде болмаған. Көмек көрсетілгеннен кейін ол емханадан өзі кеткен көрінеді.